Кандидер, тігінші стилист. Қордайдағы Гүлсара Мырзақұлова тірліктің көзін табу үшін осындай бірнеше кәсіптің басын шалып, тәуекелге барған. Ақыры сұлулық салонына тоқтапты. Мемлекеттік бағдарлама аясында грант алған, ол шағын бизнесті бастаған. Ауылдағы кәсіп жайлы келесі сюжетте. Отбасында асыл жар, 4 баланың анасы. Өзінің жұмысынан ерекше шабыттанатын Гүлсара Сапарғалиқызы арнайы курстарды оқыған. Мейкап және хайер стилист болып, бьюти индустриядағы алғашқы қадамын 10 жыл бұрын бастаған. Клиенттерін үйде қабылдау ыңғайсыз болғандықтан, жолдасы есік алдына кішігірім сұлулық салонын салып береді. Ал 2023 жылдың қазан айында Гүлсара Сапарғалиқызы кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасы аясында қайтарымсыз грантқа қол жеткізеді. Өзімнің бизнесімді сәтті қорғап, осы 2023 жылғы грант иегері атандым. Сол грантқа берілген қаражаттармен осы өзіме керекті құрал-жабдықтарды алып, өз бизнесімді жалғастырып отырмын. Сара сұлулық салонының қызмет түрлері ауыл тұрғындары ішінде қол жетімді. Бетерлеудің бағасы 2000-4000 теңге болса, шаш үлгісін жасау 2000-3000 теңге аралығында. Маникюр 3000 теңге. Шеберге тек Степной ауылынан ғана емес, ауданның өзге де елді мекендерінен келушілер көп. Шаризат Бердібек қызы, Айқын Ақпарат, Қордай ауданынан.